Өңірде жылыту маусымының басталғанына 2 ай өтті. Осы уақыт ішінде 60-қа жоқ өрт оқиғасы тіркеліп, 352 үйде өрт қауіпсіздігі ережесі бұзылған. Бұл туралы өңірлік коммуникациялар қызметінің ақпарат алаңында өткен кезекті брифингте баяндалды. Жылыту маусымының ұңшыңсыз өтуі төтеншеліктердің тұрақты бақылауында, өйткені дәл осы кезеңде тұрғын үй секторында өрт оқиғасы жиілеп, газдан улану фактілерінің саны артады. Облыстық төтенше жағдайлар департаменті мамандары былтырғы жылмен салыстырғанда биыл өрт оқиғаларының саны азайғанын айтады. Соның өзінде 2 айда 58 тұрғын жайда өрт болған. Тілсіз жаудың алдын алу бағытында төтеншеліктер әлеуметтік осал топқа жататын 320 отбасыға улы газ шыққанда шұғыл хабар беретін дабыл қондырғысын орнатқан. Біз осы облысымызда орналасқан осал топтар жанұяларының үйлеріне барып, толықтай 100% қамтимыз. Бару барысында қандай кемшіліктер анықталған болса, сол жаңа дәл сол мезетте қалыпқа келтіруге болатын бұзушылықтарды қалпына келтіріп, уақыт керек бұзушылықтарды бір мүдделі органдарға ақпарат ретінде жеткіземіз. Көпқабатты тұрғын үйлердегі өрт қауіпсіздігін қамтамасыз етуде жауапты міндет қатарында. Тамыз айында құрылған арнайы жұмыс тобы 48 көпқабатты тұрғын үйге шолу жүргізіп, олардың жылыту маусымына дайындығын пысықтаған болатын. Нәтижесінде 487 бұзушылық анықталды. Кезеңде бізде тұрмыстық газ баллондарын қолдану кезіндегі кемшіліктерден адам өлімдері мен жарақат алу фактілері тіркеледі. Биылғы жылы бұндай факт болған жоқ. Біздің Орал қаламыздың саяжай аумақтарында орын алады. Және ауылдық мекендерде себебі олар өзінің жақын маңында орналасқан газ құю, газ және жанармай құю станцияларынан заправка жасайды. Бұл негізі заңмен қарсы келеді. Төтеншеліктер тұрғындарға күнделікті тұрмыстағы өрт қауіпсіздігі талаптарын түсіндіру мақсатында үгіт насихат жұмыстарын үзбей жүргізіп келеді. Мамандар жерлестерімізге өртке қарсы қауіпсіздік талаптарын қатаң сақтауға жеттігін ескертеді. Ажаргүл Алиева, Әділбек Исақов, Әлихан Исқазиев, Ақжайық ақпарат.